Ойын бизнесмен айналысуға, алкоголь өнімдерін сақтау мен сатуға лицензиясы бар кәсіпкерлер салық төлемдерін бұған дейін жылына бір рет төлейтін. Енді лицензияны пайдалану төлемақысын тек пайдаланған уақытына қарай жылына 4 рет бөліп төлейді. Кодекстегі тағы бір өзгеріс патент құнынан әлеуметтік салық алынып тасталды. Осылайша әлеуметтік салыққа қатысты бірнеше өзгерістер енгізілген. Негізгі өзгерістер әлеуметтік салықта өзгерістер орын алды. Яғни бұрын заңды тұлғалар үшін 9,5%, ал дара кәсіпкерлер жалпыға берілген режимде өзі үшін 2 айлық есептік көрсеткіште, жұмыскер үшін 1 айлық есептік көрсеткіш. Сонымен қатар бұрын осы кәсіпкерлер жұмыс атқарғанына қарамастан әлеуметтік салық төлеуге міндеттелетін болса, биылғы нормада егер ол кісілер табыс таппаған жағдайда әлеуметтік салық төлеуге міндеттелмейді. Яғни бұл осы кодексте қаралып отқан мәселе. Сонымен қатар патент негізінде жұмыс жасайтын арнаулы салық режимдегі жеке кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары арнаулы салық режимі, бірыңғай жер салығымен айналысатын шаруа қожалықтары, мүгедектер жұмыс істейтін арнайы ұйымдар әлеуметтік салықтан толық босатылады. Яғни олар әлеуметтік салық төлеуші болып табылмайды. Елімізде 4-ші деңгейлі бюджет енгізілгені белгілі. Соған байланысты енді азаматтар жер салықтарын жергілікті елді мекені бойынша төлейді. Сондай-ақ жеке мүлік салығын төлеудің уақыты да ұзартылды. Мамандар осы семинарда оның негіздері мен себептерін нақтылап берді. Бұрын 104-302-ге мысалы жеке тұлғалар төлейтін тұғын, ал 104-309-ға жеке кәсіпкерлер заң тұлғалар төлеуге міндеттелетін тұғын. Ал биылғы жаңағы айтып отыр ғой, 4-ші деңгейге көшуіне байланысты 104-302-ге, яғни жеке тұлғалар да, жеке кәсіпкерлер де, заңды тұлғалар да елді мекенде орналасқан жерлер бойынша төлейді. 2017 жылдың салығын биыл 2018 жылдың 1 қазанына шейін төлеу міндеттеледі жеке тұлғаларға. Биыл күшіне енген кодекстің орындалуы да қатаң талап етілмек. Сондықтан салық төлеушілер мұқият болуы тиіс деген ескертулер де аз айтылған жоқ. Жәнібек Нұрыш, Марат Давлетов, Константин Гавшев, Отыр телеарнасының жаңалықтар қызметі.